Ақтауда 200 балғын президент Шыршасының сыйлы қонағы болды. Шырша маңында жиналғандарға елбасы атынан құттықтау хат пен кітап тарту етілді. Әр баланың құшағы жаңа жылдық сыйлықтарға толды. Қыз киімдерінің жиынтығы, сәнді көйлектер, тәттілер мен планшет ата-ана қамқорынсыз қалған балғындар мен жағдайы төмен отбасылардың балаларына берілді. Балалар Жібек жолындағы жаңа жылдық ертегілер әлеміне саяхаттады. Театр әртістерінің қызықты қойылымы оларға қуаныш сыйлап, шат күлкіге бөледі. Сонымен қатар өңірдегі 14 дарынды оқушы Көкшетау қаласындағы Балдәурен орталығында өтетін Шырша мерекесіне жіберілді.